ағам сияқты үлкен стадиондар жинағым келеді. Баршаңызға сәлем, мен Мұхамеделі Жүгін өсіп, жасым 19-да Астана қаласынан келіп тұрмын. Ағайынды жүгінсер болып, 2013 жылдан бастап сахнаға шығып бастадық бірге. Менің жасым 11-10 болды. Бірінші әніміз білетін боласыздар Астана әні. Аялаған Астанамыз бар құсы басында. Творчествоға бізді алып келген Рүстем ағамыз. Мирас ағам да менің де ұстазым болды ғой. Бірақ Рүстем ағамыз қазір әнші емес. Бірақ та Мирас ағаны барлық Қазақстан біледі ғой. Әндетемін әнінен бастап, оның барлық әндері хит-хитмен. Әндетемін сені сағынғанда. Мирас ағам сабырлы, еңбекқор, мотивацияны мықты береді, талантлы ғой. Мирас ағам сияқты еңбек ету керек, еңбек-еңбек, бәрін жеңбек. Енді сахнаға шығатын күні ангина болып, тамағым ауырды. Енді өзімде қалай сахнаға шығатынды білмеймін, бірақ енді тәуекел етуге дайымын, бәрі жақсы болады деген ойдам. Естіліп тұр. So I guess I gotta stand there. Ooh, I hope someday I'll make it out of here, even if it takes all night or 100 days. Need a place to hide, but I I can't find my faith. Thanks that allow me all alone. Hide me to glass my mind a storm. Take me to pieces, skin and bone. Hello, welcome home. Working out of time, looking for a better place. Ah, something's on my mind. Whoa, that was hard. Always in my head a space. Басқаша болу мүмкін емес еді. Hello,
Мухаммед Али, салем. А сен білесің ба, мейлі ауырса да өте әдемі шықты, дәмді шықты. Рахмет көп-көп. Баршаңызға сәлем, ассаламу алейкум. Аты Мухаммед Али Жүгінісов, жасым 19-да. Астана қаласынан болам. Баршаңызға көп-көп рахмет. Төлеген аға, мен кішкентай кезімде тұсауымды кескен аға, отырды Төлеген аға. Үлкен ағаларымды алғашқы рет сахнаға мен шығарғам. Сонымен бірге сіздің орындаған әнді мен өте сүйем, өте жақсы көрем. Бұл Билли Айлиштің әні, ол өзінің ерекшелігімен орындайды. Сыбырлап айтқандай болады да ол Билли Айлиш. Бірақ енді сіз ерекше орындадыңыз, маған өте ұнады, сондықтан мен бұрылдым. Билли Айлиш бұл енді осы музыка саласындағы үлкен құбылыс. Өте жақсы айттыңыз. Әннің әсемділігі, әннің керемет әдемілігі. Ішіндегі жатқан сондай бір керемет, бүгінгі заманымызға сай мелодика, гармония мен, ол енді шын айтқанда мен өте ризамын. Рахмет сізге. Рахмет Төлеген аға. Қараңыздаршы, тамағының ауырып тұрғанына қарамастан жоғары деңгейде айтып шықты. Ангина ма? Ангина болар. Енді не дейміз енді, Мухаммед Али талай сайысқа қатысып жүрген жігіт қой. Кішкентай кезінен 5 жасынан. Кішкентай кезінен 5 жасынан еркелет, сүйіп-сүйіп алады. Мен дәу жігіт болып қаз, үйленді. Үйленгенсің ба? Үйленгенмін, де. Таңда, қалауын сенде. Қай тәлімгерді таңдайды екен негізі? Білмеймін, қаз көрейген де өзі. Кімнің бұрылғанын қалай бұл? Үйде ақылдасып. Сен бейсің ғой, осы іштеңе мен ететін ой болған жоқ, ана тамағы оның бізің ойымыз болып кетті. Барлықтарыңызға көп-көп үлкен рахмет пікірлеріңізге. Енді расында да қазір маған қиын болып тұр таңдауға. Әрине, расында да Қазақстанның фирмашылары отыр ғой, алдымды. Жанар, сізді таңдайын. Жанар, бәрекелдер. Стадионда халық жинап жүрген, әрбір әні хитқа айналып жүрген мирас, ағаңының жолын бердің саған, өткен сен лайықтысың. Жалпы мен енді басқа ағаларым ренжімесін, вокал жағынан сен бірінші орындасын деп әрдайым ойлайтынмын. Енді сенің сәтің бұл. Рахмет. Сәттілік. Сәттілік, рахмет. Бірге жеңіс күжетейік. Мухаммед Әлі. Қалғалай. Кірпесті. Келеу ортаға. Қазақстан дауысының егінші кезеңінде Мухаммед Әлі Жүгінісов өнер көрсетеді. Арманыңа қарайсамға, бұл Қазақстан дауысы. Таң қалдырудан шаршамады ғой Қазақстан дауысы. Тосын сүйдің артына тұрды. Не деген, мен мүлдем күткен жоқ Мухаммед Әлі. Шынында, мен өзім таң қалып отырым. Осындай жігіттің сауын кескен екен мен. Бақытты да мұның.